яндекс такси қызметіне түскен шағымдар көбейген бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің мәліметінше жыл басынан бері компанияға қатысты екі ірі тексеріс жүріп жатыр шағымдардың дені яндекс такси қызметтерінің тым қымбат бағалануына қатысты алматы қаласының тұрғындарынан түскен ал цифрлық даму министрлігі яндекс таксидің қазіргі отандық нарықта жалғыз ірі монополист такси компаниясы екендігін мойындайды тіптен бірер жыл бұрын қытайдан келген дидидің өзі бәсекеге шыдай алмай бірден өз жұмысын тоқтатқан болатын индрайвердің де соңғы кезде тапсырыс азайған отандық IT мамандар қазір отандық такси қосымшасын шығаруға ниетті мамандар идеяларын ортаға салып пікір алмасуда дегенмен бұл алдағы үш жылдықтың еншісіндегі жұмыс сол себепті яндекстің қарқынын бәсеңдету үшін жауаптылар қытайлық дедейді қайта шақыруда айта кетейік яндекс такси қызметі арқылы 200 мың қазақстандық өзінің күнделікті нәпақасын табуда ал мәжіліс депутаттары болса яндекс таксидің көлік жүргізушілерінен алатын комиссиясының тым көптігіне шүйлікті яндекс такси қосымшасы таксистерден алатын комиссиясы 18 сегіз пайыз бен 22 арасы бұл не деген дүние қорлық. біріншіден бәсекелестікті дамыту агенттігі қайда қарап отыр және мынау біздің қазақстанның салығынан да көп комиссия екі жүз мыңға жуық қазақстандық соншама комиссияны шетелдік басқа мемлекеттік емес қазақстандық емес ұйымға қаражат кетіп жатыр